жібек жолының сауда сілемі шығыс пен батысы және керісінше бағыт аралығындағы мәдениетті дамытты. Тауар мен тәжірибе алмастыратын заманауи сауда орталығының үлгісі супермаркет болып аталады. Дәл осылай аталатын телевикторинаның жүргізушісі мен Нұрлан Еспанов. Қатысушылардың интеллектуалды тәжірибесін тауарға айырбастауға көмектесемін. Біздің бағдарламаға 5000 теңгеден астам ақшаға сауда жасаған сатып алушылар қатысады. Мұндай ақшаны үнемдеп қалу қандай керемет десеңізші. Және дәл осы мүмкіндікті сізге тек біздің викторина сыйлайды. Дәулет Гүлхан, мен сіздерді көргеніме қуаныштымын. Сәтті сауда зияткерлік викторинасына қош келдіңіздер дегіміз келеді. Бізде өте қуаныштымыз, Нұреке, сізді көргенімізге. Енді жобаны түсіндіріп өтпестен бұрын бізде өзімізде арнайы сал дәстүр бар. Мынау енді себетіңізден бір затты алыңызшы. Массажер. Ой, өзіңізге керек зат осы ғой. Массажерді көретін болдыңыз ғой сіз. Әрине. Негізі, біраз жерлеріңізге тұз жиналып қалған ғой сіздің. Жоқ, тұз жиналмаған, сол жиналмау үшін алдын алып жатырмыз. Алдын алып жатсыз ба? Жиналмау үшін. Осы тегін алғыңыз келеді ғой. Алайын, тегін берсеңіз. Жоқ, жеңілдік жасаймыз. Біз сізге жайдан-жай бере салмаймыз, бірақ бір сөзді жасыратын боламыз. Сол сөзге сіз тез арада синоним ойлап тапсаңыз, сізге бұны тегін беретін боламыз. Бізде шарт сондай. Гүлхан, келісесіз ғой? Келісейік. Ау. Апельсин. Енді апельсин деген сөздің синонимі жоқ, бірақ ұқсас сөздерді айтады. Ұқсас сөздер. Лимон, цитрус, лайм, грейпфрут, тағы не? Жем? Жеміз. Жалпы бұның бәрі жеміз. Құтықтай. Бәрі жеміз. Сіз көп айтып жібердіңіз. Да, көп айтып жібердім. Білмейсің енді. Дәулет үндемей тұр ғой. Дәулет жанау, көмектеспейсің ба? Мынау сіздікі. Мынау сіздердікі. Маған сенесіздер ғой. Маған сенсеңіздер мен жауап бере саламын деп тұрмын ғой Гүлханға. Жоқ, енді тегін алған дұрыс емес па? Бұл сәтті сауда жобасы сіздердің барынша қалтадағы ақшаларыңызды кішкене үнемдеу үшін жасалған жоба. Ендеше біздің жобаның шарттарын сіздерге түсіндіріп өтейін. Біздің жобада 9 сұрақ. 9 сұраққа жауап берсеңіздер, осы заттың барлығы сіздер үшін тегін. Көбірек алып келдіңіз. 9 сұраққа жауап берсеңіздер, осы заттың бәрі сіздер үшін тегін. Оны білгенде біз басқаша 2-3 тележкамен шығатын. Ал оның да қиындықтары бар. Біздің жоба жалпы 3 сатыдан. Біздің жоба 3 айналымнан тұрады. 3 айналымда сіздерге 3-3 сұрақтан қойылатын болады. Бірінші айналым оңай, екінші айналым сәл қиындау болады, ал үшінші айналым күрделі. Бірақ әр сұраққа жауап беру үшін 45 секунд уақыт беріледі сіздерге. 45 секундтық ішінде жауап берсеңіздер, сіздер сыйлыққа кенеле бересіздер. 3 сұраққа жауап берсеңіздер, білесіздер, 25% жеңілдік. 6 сұраққа жауап берсеңіздер, 50% жеңілдік. Ал 9 сұраққа жауап берсеңіздер, 100%. Гүлхан, сен үшін 110%. 110%. Ендеше орынды ойынымызды бастаймыз. Бірінші айналымның бірінші сұрағы. Алғашқы ақш президенті Джордж Вашингтон, Авраам Линкольн және де Франклин Рузвельт. Джордж Вашингтон. Джордж Вашингтон. Қателеспесек. Сіздер жауапты дұрыс бердіңіздер. Бірінші президенті ақштың Джордж Вашингтон. Вашингтон. Құттықтаймын. Жайлап-жайлап жеңіске қарай беттеп бара жатырмыз. Сіздер қуанбайсыздар ма енді? Шапалақ ұрып, жүздеріңізді көрінбей тұр ғой. Шампан алмаппыз, ат шіретінедік. Енді көріп тұрсыздар. Өсіп-өсіп таба берсеңіздер, сіздер кереметте 25% жеңілдікке ие боласыздар. Екінші сұрақ. Қазақстанда орналасқан Алатау қай таудың бөлігі? А. Тянь-Шань. Ә. Альп. Б. Кавказ. Тянь-Шань. Қалайсыз? Бірден жауап бересіз ғой. Сәл ойланбайсыз. Дәулеттің мамасы географ, география сабағының мұғалімі. Бұл сұраққа Дәулет жауап береді. Мен білдім ғой сендер неге бұлар дуэт болды деп ойладым. Әрине. Неге Гүлхан бір өзге мен сені алып келтесем, сенің мамаң географ болған екен ғой. Әрине. Жағрафия ма жоқ? Жағрафия. Жағрафия пәнінің мұғалімі ғой. Көрдіңіздер, енді жағрафия пәніне біз енді жоламаймыз ау деп ойлаймын енді. Екінші сұраққа да сіздер керемет дұрыс жауап қана берсеңіздер болады. Ал енді бірінші айналымның үшінші сұрағына дайын болсаңыздар мен қоя берейін. Дайынбыз. Дайынсыздар ғой. Дайынбыз. Су қанша градуста қайнайды? А. 100. Э. 1000. Б. 36. 100 градуста. 100 градуста. Жақсылап ойланыңыздар, жақсылап. 100 градуста. Тоқтаймыз. Гүлхан, көрдіңіздер ғой енді. Бұл жолы енді Гүлхан Дәулетке көмектесті. Гүлхан, Дәулет, біле білсең, талай жігіттің арманына айналған қыздарымыздың бірі. Негізі дұрыс.
100. Бірінші айналымын өттіңіздер, 25% жеңілдік сіздерде бар. Рахмет. Ал қысқаша түсіндіріп өтейін, екінші айналымға өтпестен бұрын бізде шарт бар. Екінші айналымда сіздер міндетті түрде тақырып таңдайсыздар. Ал тақырыптар леге мынандай. Білім, мәдениет, спорт. Біздің Гүлхан білімді қыз. Жоқ, неге сіздер спорт таңдамайсыздар? Дәулет өте мәдениетті жігіт. Негізі мен қараймын, Гүлхан ешқашан толып кетпей. Мен ойладым, Дәулет те толып кетпей. Мен ойладым, сіздер енді спортқа бір жақындықтарыңыз бар шығар. Жүземіз әрине, бассейнге барамыз, спорт залға барамыз, бірақ дегенмен білімді таңдайық. Себебі қазір спорттан бір-екі қиын сұрақ берсеңіз, біз 50% жеңілдіктен айырылып қалуымыз мүмкін. Сондықтан білімді таңдайық. Ал құрметті көрермендер, білесіздер, көрдіңіздер, 50% жеңілдік деген жеңілдіктің жеңілдігі ғой. Ешкім сіздерге жеңілдік жасамайды мұндай. Тек қана біздің сәтті сауда жобасында ғана сіздер үшін жеңілдіктер қарастырылған. Ендеше әрі қарай кеттік. Оқушылар бастауыш сыныпта қанша жыл білім алады? Әрине, 4 жыл. 6, 8. Сіз бірден жауап бере салады екен. Енді менің анам бастауыш сынып мұғалімі 38 жыл мектепте мұғалім болып, 2 жыл бұрын ғана пенсияға шықты. Әрине, 4 жыл. Негізі мұғалімнің қызы мұғалім болу керек еді, неге өзіңіз де мұғалім болмадыңыз? Енді менің негізі мұғалімдіктен мамандығым бар, Нұрке. Мұғалімдік? Әрине. Өте ойда бар ма енді? Жоқ. Ән айтып жүре тұрайын. Ендеше, сіз дұрыс жауап бердіңіз. Бәріміз оқығымыз ғой, бірақ бастауышты. Келесі сұрақ өте сіздер үшін жеңіл деп ойлаймын. Ұлттық бірыңғай тестте неше сұрақ болады? 125 сұрақ болады. 100. 5 пәннен. 125, 150. 125 сұрақ. Гүлхан. Біз оқуға тапсырған кезде 125 сұрақ болады. Мен сізге айтып үлгермей жатырмын. Мен айтсам, сіз оқымай атып айтып қойып жатсыз. Мінекей, қошемет көрсетіп қойыңызшы Дәулет Гүлханның құрметіне. Айттың ғой, білімді қазір. Керемет. Гүлхан. Гүлхан мықты. Гүлхан, егер сен біздің дүкенді аралай беретін болсаң, біз бүкіл жаңалдағы тауарды саған беріп, бағдарламамыз сенімен ғана тамамдалып бітіп қалатын сияқты. Жарайды. Мынау сезімде тұрмыз өзіміз. Ал сіздер керемет 50% жеңілдікке ие болғалы тұрсыздар. Бір қадам сіздерге бір сәт, сонымен сіздер 50% жеңілдікті алып кететін боласыздар. Екінші айналымның үшінші сұрағы. Дайынсыздар ма? Дайынбыз. Дайын болсаңыздар, мен қоя бастайын. Әлемдегі үздік университеттері рейтингінің 2013-2014 жылдардағы зерттеу нәтижесі бойынша 7 білім ордасы осы мемлекеттен. Ұлыбритания, Америка, Қытай. Қытай. Қытайды білесіздер ғой, көп қой енді. Қытайда халық көп. Қытай десеңіздер, Хан екеуміз. Сол дұрыс болып шығады ғой негізі. 7 үздік оқу орны, иә? 7 үздік оқу орны бір мемлекеттен. 2013-2014. Енді әрине, жалпы біз бәріміз де білеміз, Англияда мықты университеттер бар, Америкада қазір Пекин университеттері де, біз жақында Қытайда болып келдік. 50 үздік университетке еніп кірген дегенмен. Енді білекті бірді, білімді мыңды жағады дейді ғой. Сіздерде 45 секунд уақыт бар. Америка. Біз 45 секундқа жақындап қалдық қазір. Америка. Мінекей, енді біз енді география фәнінің мұғалімінің баласын тыңдасақ бір сәтке. Тыңдаймыз ба? Тыңдаймыз. Дәулет, сізбен келісеміз деп жатыр. Америка. Сіз дұрыс жауап айттыңыз. Дәулет, 50% жеңілдік, Гүлхан. Қандай керемет, керемет. Қандай керемет, сіздер үшінші айналымға өттіңіздер. Үшінші айналымда ешкімнің ешкімге жан ашуға хақы жоқ, білесіздер. Үшінші айналым деген ол күрделі айналым. Бұл жерде сұрақтар өте қиын болады. Ендеше дайын болсаңыздар, үшінші айналымның алғашқы сұрағы. Болашақ халықаралық бағдарламалар орталығы офисі қай қалада орналасқан? А. Астана. Ә. Алматы. Б. Қарағанды. Мен былай рақылай сүйкенің кіре тұрсам болмай ма? Гүлханды, Гүлханды қарап тұрсам, Гүлхан менің қолыма қарап тұрған сияқты дейді. Байқаңыз дегенде Гүлханның көзі керемет көреді. Иә, Гүлханның көзі деген, өзі де, көзі де керемет қыз ғой бұл. Әні де, сәні де. Рахмет, Гүлхан. Енді 45 секунд уақыттарыңыз бар, жауап беріңіз сіздерден. Енді сол еліміздің бас қаласы Астанада шығар. Неге ол Алматыда емес? Қазақстанның алғашқы астанасы осы Алматы емес пе? Содан соң барып Астанаға өттік қой. Бірақ енді дұрыс айтасыз, Гүлхан, жақсы жайсаңдардың барлығы қазір Астанада, жақсы жәңдегі жақсы зәулім сарайлардың бәрі Астанада салынып жатқаннан кейін енді Астана деп ойлаймыз. Астана шығар. Астана шығар деп ойлайсыз ба, жоқ Астана ма?
Астана деп таңдаймыз. Астана. Дұрыс. Қабылдаймыз. Дұрыс жауап бердіңіз. Астана. Сіздер енді кішкене былай ойлаған кезде сенімсіз ойланады екенсіздер. Бірден Астана деп айтып қаласыздар да, мен кішкене айналдырып жіберсем әңгімеге. Ез айналдырмаңыз. Ойларыңыз бөлініп кетіп жатыр. Енді біз сізге сұрақтарға мүмкін. Сұрақтарға көшейік. Үшінші айналымның екінші сұрағы Дәулет, тағы да осы болашаққа байланысты. Келесі сұрағымыз, дайын болсаңыздар. Болашақ бағдарламасы нешінші жылы қолға алынды? А. 1998, Ә. 1993, Б. 2003. 93, 98, 2003. 2003-ті сызып тастаймыз, себебі 2003-те уже түлектер болашақ бағдарламасымен оқып келген азаматтар Қазақстанда үлкен лауазымды жұмыстарға орналаса бастады. 2003-ті 93 пен 98 қалды. Енді ойланыңыздар енді, 93 пен 98 қалды. 8 қалды. 98-93. Көмектесіп жіберейін бе? 93 қалды. Уақыт, көмектесіп жіберейін бе? Мынаны берейін бе қолыңызға, массаж істесеңіз жақсырақ қимылдайтын шығарсыз ба? Соны ұстап тұрыңызшы қолыңызға. Иә, соны ұстап тұрыңызшы, мүмкін тауып қоярсыз. Уақыт болып жатыр, кәнекей сіздердің жауаптарыңыз. 93. Мен не істейін? 93. Неге ол 98 емес, Гүлхан? Неге ол 98 емес? 98 емес, себебі 98-де 93 сияқты. 98-де мен оқыға келген жоқтығым әлі деп ойланып тұрсың ғой сен. Мақұл, қабылдаймыз. 93. Сіздер таптыңыздар. Расымен ба? Таппасаңыз бір қашып кететін сияқтысыздар ғой ма? Расымен 93 біліп жүрек келеді сол. Ал үшінші сұрақ, құттықтаймын. Соңғы сұрақты жеңсеңіздер 100% сіздерге жеңілдік. Дайын болсаңыздар, Қазақстанда ең алғаш университет дәрежесіне ие болған жоғарғы оқу орны. Дайынсыздар ғой? Дайынсыз. А. Қазақ ұлттық университеті. Ә. Қазақ ұлттық техникалар университеті. Б. Қарағанды ұлттық университеті. 45 секунд уақыт. Жақсылап ойланыңыздар, жауап берсеңіздер. Жауапты дұрыс айтсаңыздар, 100% жеңілдікке ие боласыздар. Қарағанды университетін меніңше алып тастаймыз, себебі... Қарағанды университетін алып тастаймыз. Сонда екі жауап қалды. Қазақ ұлттық университеті, енді біздің жаңағы Астанамыз Астана болса, бас қаламыз Алматы ғой. Қазақ ұлттық университеті қазір Алматыда және тарихы тереңде жатқан үлкен оқу ордасы және техникалық университет. Сіздер енді жақындап қалдыңыздар, сіздерде аз ғана уақыт қалды. Жарайды, Қазақ ұлттық университеті. Қазақ ұлттық университеті. Неге? Себебі Қазақ ұлттық университеті деп ойлаймыз. Менің үйіме жақын десейші? Иә, менің үйіме жақын. Қазақ ұлттық университеті. Тарихы тереңде жатқан, қаншама. Неге, Гүлхан, сіздерді реніштейін ба, жоқ қуантайын ба? Қуантайын ба? Сіздерді реніштейін ба, жоқ қуантайын ба? Қуантайын ба? Бүгін сіздер қуану үшін келдіңіздер ма? Біз қуануға келгенде сіз жалпы адам реніштет дегенге сенбеймін мен. Сіз елді қуантып жүретін ер азаматтардың бірісіз ғой. Сіздер енді сәтті сауда жобасының жеңімпазы атандыңыздар. Біз сіздерді құттықтаймыз. 100% сіздерге жеңілдік. Рахмет. Дәулет, құттықтаймын. Өте қуаныштымын. Өте қуаныштымын. Бір енді бір беттеріңізді сүйіп қоймайсыздар ма? Бірін біріңізді. Иә, ой қандай керемет. Мен де тар болып тұр негізі, Гүлханды көтеріп. 100% жеңілдік сіздер үшін. Біздің сәтті сауда жобасы сіздерге тек қана өмірде де, творчествода сәттілік тілеймін. Рахмет. Өте ақылды болып шықтыңыздар. Рахмет. Рахмет. Қандай керемет сәтті сауда. Мен сіздерді құттықтаймын. Сіздер жеңімпаз атандыңыздар. 100% жеңілдік сіздер үшін. Мінекей, құрметті қатысушылар, мынаның барлығы сіздер үшін 100% жеңілдік. Алыңыздар. Қалай, Гүлхан, жеңімпаз болу қалай екен? Керемет, өте керемет бағдарлама. 100% жеңілдік сіздер үшін. Міне, Дәулет. Мен көмектесіп жіберейін. Мінекей, сіз бізге қиын сұрақтар бердіңіз, біз бірақ жауап бердік. Сіздерге тілейтінім тек қана сәттілік. Рахмет. Келесі бағдарламада жүздескенше. Рахмет үлкен. Сіздерге де сәттілік тілеймін. Жолдарыңыз болсын. Сау болыңыз. Рахмет. Рахмет. Өте керемет бағдарлама. Ал енді бүгін мына ойламаған жерден сәтті сауда бағдарламасына түсіп 100% жеңілдікпен, иә, үнемдеп
оның бәрін жеңіп алдық, өте қуаныштымыз. Рахмет. Осы сәтті сауда бағдарламасының келесі ойыншыларына сәттілік тілейміз. Үлкен рахмет. Ал қайырлы күн, сәт сауда. Зияткерлік викторинасына қош келдіңіздер дегіміз келеді. Мынау енді сұрақ жауап арқылы 100% жеңілдік алғыңыз келе ме? Әрине. Мен сіздің апатай ақшаңызды үнемдегім келіп тұр. Мінекі алған затты толықтай сізге беріп берсем ба деген ойда тұрмын. Ой, рахмет. Жақсы болар еді бізге. Ол үшін біраз жұмыс жасау керек. Білесіздер, ойша, оймен сұрақ жауап арқылы сіздерге осыны біз сыйға тарта аламыз. Ендеше сіз дайын болсаңыз, бізге салт дәстүр бар өзімізде. Мынау көріп тұрсыз ғой, сәтті сауда деп тұр. Осы сәтті саудадан сіз үшін қандай сыйлық жасасақ деп ойланып тұрмыз. Бір керекті затыңызды беріңізші бізге. Ой, пырмай, ой, жазуға жақынсыз ау деймін шамасы. Мынау енді сурет салуға жақынсыз. Сабақ жақсы оқисың ба өзің? Жақсы. Мынау негізі саған алынған дүние ғой. Осы қызыма немере. Осы қызыңызға алдыңыз ба? Немерем алдым. Мен көріп тұрмын, мінекей сабақта басталып кетті, керемет оқитыны көріп тұр. Ендеше осыға жауап беретін сияқты барлық сұраққа. Менің қоятын сұрақтарымның көбісі негізі заманауи. Ал қазір мен сізге бір сөз айтамын, соған сіз тез арада синоним ойлап табуыңыз керек. Дайынсыз ғой? Дұрыс синоним тапсаңыз, теңеу айтсаңыз, сізге сыйлық. Мынау менің қолымдағы затты сіз сыйлыққа алатын боласыз. Демалыс. Оңай ғой, демалыс. Жексенбі. Айтсаңызшы енді. Жексенбі. Жексенбі. Сосын? Сенбі. Сенбі. Сенбі жексенбі ма? Сізді екі күн демалады екенсіз, сенбі күні. Біз солай демалдық қой бұрынғы заманда. Бұрынғы заманда. Қазір білмейміз ғой енді, біз жұмыс істейміз. Дұрыс. Сіздің демалысыңыз өте орынды. Сіз енді құрметті демалысқа шықтыңыз ба, шыққан жоқсыз ба? Ой, бұл баяғыда. Баяғыда шығып қойдыңыз ба? Онда құрметті демалысыңыз құтты болсын. Маған сенесіз ғой. Сенемін. Мына зат сіздікі. Рахмет. Бұл зат әзірше менде тұрған тұрады. Ал сіздерді біздің бағдарламаның шарттарымен түсіндіріп өтейін. Біздің бағдарламада 3-1-де айналым бар. 3-1-де айналымда 3-3 сұрақтан болады. Бірінші айналым білесіздер жеңіл, екінші айналым қиындау, үшінші айналым өте күрделі. Сіздер енді ойнамаймын десеңіздер, ойнай алмаймын десеңіздер, өз еріктеріңіз өздеріңізде. Қалай қарайсыздар, 100% жеңілдікке ие болғыларыңыз келе ме? Иә. Бірінші айналымнан өтсеңіздер, 25% жеңілдік. Екінші айналымның 3 сұрағына жауап берсеңіздер, 50% жеңілдік. Ал 9 сұраққа жауап берсеңіздер, 3-ші айналымның 3 сұрағына жауап берсеңіздер, 100%-ға жеңілдік аласыздар. Қиын екен. Сізді қалай, мен қуанттым ба, қуантпадым ба? Қиындау. Неде қорқып тұрсыз сіз? Мінекей мектепте жақсы оқитын қызыңыз бар. Ендеше сіздер иә десеңіздер бастаймыз. Бастайық. Иә. Ал, керемет. Ал енді айналымды бастамастан бұрын біз сіздермен танысып алуымыз керек. Мынау енді халық көрсін, кім келіп тұрғанын біздің сәтті сауда жобасына. Сіздің есіміңіз? Менің атым Шайза Шаяхметқызы. Шайзат Шаяхметқызы. Дұрыс айттым. Дұрыс. Сіздің есіміңіз? Шахноза. Шахноза. Қандай керемет ат. Бұл өзбекке жақын ат қой негізі. Шахноза деген аттар бізде мынау енді Қазақстанның төңірегінде өте көп. Мінекей Шахноза өзі келісті қыз екен. Мен ойлаймын, сабақты жақсы оқиды деп. Сіздер рұқсат етсеңіздер. Бірінші айналымды бастасақ. Қандай керемет, тамаша. Келістіңіздер ғой? Иә, келістік. Шахноза, қорықпай ойнау керек тек қана. Қараш, Шахноза менің қолымдағы қағазға қарап тұрсын. Шахноза, көре алмайсың оны. Алғашқы сұрақ, су қанша градуста қатады? Минус 30, 0, минус 100. Ойбай, жақсылап ойланыңыз енді. 100 деме? 100. 100 дейді ме? Қайнамайды, қатады деп тұрмын мен. Ойланыңыздар. Бұл кесет. Сіздерге 45 секунд уақыт беріледі. 45 секунд. 0. Ой, қандай керемет. 45 секунд уақыттың ішінде сіздер жауап беруіңіз керек. 0. Дұрыс мінекей. Неге қуанбай тұрсыздар? Дұрыс, мен сіздерді құттықтаймын. Дәл осы ойнау керек. Негізі қорықпаңыздар, екінші сұраққа өтеміз. Ойнасын ішінде мені сұрлым. Екінші сұрақ тыңдаңыздар. Шахноза керемет ойнап жатыр. 0 деп айтқан негізі Шахноза. Иә, осы айтты. Мен көріп тұрмын, мен байқап тұрмын. Ал келесі сұрақ Лондонның олимпиадасында. Лондон олимпиадасында Илья Ильин қандай спорт түрінен жеңіске жетті? Бокс, ауыр атлетика, жеңіл атлетика. Атлетика, бірақ. Ол немене? Бокс па? Жоқ, енді ауыр көтеру. Илья Ильин. Ол немене? Ауыр атлетика. Мінекей, көрдіңіз ғой. Дұрыс айттың, Шахноза.
Ендеше мінекей, сіздер ары қарай ойнайсыздар, үшінші сұраққа жауап берсеңіздер, қазіргі соңғы сұраққа сіздерде 25% жеңілдік болады. Дайынсыздар ғой? Оқимыз. Алматы қаласынан бұрын 1925 жылы Қазақстанның астанасы болып танылған қала. Қызылорда, Қарағанды, Атырау. Мен сізге бір көмектесіп жіберейін деп уәдем бар еді ғой. Алғашқы театр қай жақта салынды? Қызылордада. Қызылордада. Ендеше? Қызылорда. Қызылорда. Құттықтаймын. Сіздер 25% жеңілдікке ие болдыңыздар. Бірінші айналымнан шалынбай сүрінбей өтіп кеттіңіздер. Қалай, қуаныштысыздар ма? Енді екінші айналымға өтеміз. Екінші айналымға өтпес бұрын сіздерге екінші айналымның шарттарын түсіндіріп өтейін. Сіздер тақырып таңдайсыздар, міндетті түрде. Тақырып таңдайсыздар, сол тақырыппен әрі қарай біз қозғалатын боламыз. Келісесіздер ғой? Келісеміз. Ендеше тақырыптарды оқи бастаймын. Қазақстан географиясы, қазақ әдебиеті, Қазақстан тарихы. Жақсылап ойланыңыздар. Біздің Қазақстан кең байтақ мемлекет. Табиғаты да керемет. География. География. Қандай керемет. Әжесіне бір көп деген, әжесіне көп деген сыйлықтар сыйлайын деп тұрған қызымыздың бірі ғой. Әжесі қуанып қалып тұр ғой бұл кісі. Рахмет. Енді рахмет айтамыз. Алғашқы сұрақ. Қазақстанда неше табиғи қорық бар? А. 1. Ә. 10. Б. 20. Енді қорық дегенді білесіздер ғой? Білеміз. Қорықты білесіздер ғой? Ендеше қанша қорық бар? Он. Міне? Дұрыс. Дұрыс, мінекей. Он. Он. Мені сізге деген қошеметті. Апатай қолдап қойық енді кішкентайлар. Көрдіңіз ғой, міне оқитыны көрініп тұр. Енді екінші сұраққа өтеміз, екінші айналымнан. Қазақстанда қандай балықтың еті өте тәтті, ал уылдырығы улы? А. Қара балықтар. Ә. Бақтақ. Б. Сазан. Мен өзім сазанды жақсы көремін. Ол жақсы көруде емес. Бұл жерде? Ойбай. Дұрыс па? Бұл жерде еті тәтті. Сазан. Ал айтып тұр, уылдырығын жеуге болмайды деп тұр. Сазан. Негізі сазанның барлық нәрсесін жеуге болады. Мен сізге көмектесейін. Бекер сіз сазан дейсіз. Негізі мынау жаман адамды не деп атаймыз біз? Жаман адам дейміз. Жаман адам дейміз. Жаман адамның ниеті қандай болуы мүмкін? Арам. Арам болуы мүмкін. Арамының тағы да бір жақсы-жақсы бір синонимдары бар ғой, соған ұқсас әңгімелер. Адам екіге бөлінеді ғой, қандай болып бөлінеді? Жақсы адам, жаман адам. Ойбай, Африка жақтың адамдарын айтсаңшы, қандай болады? Қара адам. Қара адам, ниет адамда қандай болады? Қара болады. Қара ниет болады, және де ақ ниет болады. Ақ ниетті адам болады. Енді сізге мен көмектесіп жатырмын. Қандай балық? Қара балық. Қара балық. Қара балық. Кім айтып жатыр? Сен қара балық демейсің. Қара балық. Адамның қандайы болады? Адамның қандай ниеті болады деп айтты. Қара ниетті адам болады. Қара балық. Соның ішіндегі қарасы енді қара балық. Сіздер енді сұраққа жауап бердіңіздер деп есептейік. Жарайды, рахмет. Одан кейін сіздерге жанымыз ашымай, сіздің жасыңызды сыйлап тұрмыз. Оның сәтті сауда жобасы болған екен. Тек қана сәтті сауда өтсе екен. Мінекей сіздердің жолдарыңыз болса екен. Сіздер үйге қуанып қайтсаңыздар екен деген ниетпен өтіп жатыр. Рахмет. Ендеше үшінші сұрақ. Бұл кішкентай өрмекші. Бұл кішкентай өрмекші сондай бір ұлы түйені шақса да, адам шақса да, жылқыны шақса да бір мезетте өліп кетеді екен. Бірақ оның уы қойға ғана дарымайды екен. Ол осы Қазақстан елінің төңірегінде көп. Қазақ елінде көп өрмекшілеріміздің бірі А. Қарақұрт. Ә. Күлегеш өрмекші. Б. Айқышты өрмекші. Айқышты өрмекші де көп, бізде білесіздер. Күлегеш өрмекшіні өзім білмеймін енді. Негізі жақсылап ойланыңыздар. Ауыл жерде білесіздер ме? Ой, біздің жаңадегі сиырды осындай бір өрмекші шағып алды деп. Қарақұрт деп тұр қызым. Қарақұрт
Мінекі бізде қарағұрт дейді оны. Қандай керемет. Жарайсың, мінекі. Қарағұрттан зардап шегіп жатқан адамдар ендеше көп. Мінекі, мен сіздерді құқтаймын. Екінші айналымнан өттіңіздер. 50% жеңілдік сіздерде бар. Жақсылап қуансаңыздар, көрдіңіздер ғой, анамыз алды да әмиәйін сатты. Үшінші сұрақ бар ғой. Үшінші сұраққа жауап бердіңіздер ғой енді, қалай. Мінекі, немереңізге рахмет айтыңыз. Үшінші айналым. Бұл жерде білесіздер, сұрақ жауап. Егер соңғы осы үш сұраққа жауап берсеңіздер, 100% жеңілдікке ие боласыздар. Сөзсіз. Қайтеміз, көреміз. Керемет, керемет. Сұрақтарды қоя бастаймыз. Құрманғазының Қазақтың кең даласына деген махаббатынан туған туындысы. Құрманғазы атамыздың күйлері көп қой білесіздер. Адай, балбырауын дейміз. Ендеше, А. Сарыарқа, Ә. Бәшбай, Б. Хан Тәңірі. Ойланыңыздар. Енді кең даласы Қазақтың. Қазақтың кең даласына жететін дала жоқ қой. Мінекі сәл ойланыңыздар енді. Бұның ішінде көрдіңіздер балбырауын және адай күйлері жоқ, бірақ кереметтей Құрманғазы атамыздың күйі тұр. Қазақтың кең даласына деген сағынышын қандай күймен білдірген? Сарыарқа емес пе? Сарыарқа. Әрине, бұл дұрыс жауап. Неге қуанбайсыздар енді? Немереңіз сүйіп қойсаңызшы. Қандай керемет. Мынандай немере кез келген адамға арман ғой. Ендеше сұрақты қайталап жіберейін. Мына қалалардың қайсысында кезінде Толстой, Пушкин, Крылов сияқты алыптар өмір сүрген? А. Орал. Ә. Орынбор. Б. Петропавл. Сізде 45 секунд уақыт бар. Тапсаңыз, өттіңіз, таппасаңыз қалдыңыз. Ең жақсылап ойланыңыздар. Орынбор, Орынбор. Енді Ресейге жақындау. Жақты таңдасаңыздаршы. Ресейдің шекарасына жақындау. Мен сізге көмектесіп жатырмын ғой. Жоқ енді барлығы жақын ғой енді. Сіздер енді Ресейге жақындау. Петропавл. Мен көмектесейін. Тағы да көмектесейін сіздерге. Мынау енді батыс жақтан жақын. Батыс жақтан жақын. Мен әлде де болса көмектесіп жатырмын. Мінекі сіздерге. Орынбор емес пе? Петропавл мына жақта ғой. Да. Орынборды білесіз қаяқта екен? Иә, алыс. Енді айтсаңызшы енді. Орал. Дұрыс айттыңыз мінекей. Орал. Орал. Қинап жібердіңіз ғой. Орал. Мен өзімнің анамды ойнатып жатқандай болдым. Бұл сізді ойнап. Енді қайтейін. Мынау енді қалай да болса сіз осыны алып кетсеңіз деген оймен. Рахмет. Қалай да болса осы сіздің саудаңыз сәтті болса екен деп біз әрекет жасап жатырмыз. Маған да бір рахмет айтып қойсаңыз. Рахмет. Сізді ауырып қала ма деп қорқып жатырмын. Ауырып қала ма деп қорқып жатырмын. Ал енді соңғы сұрақ. Соңғы сұрақты білесіздер, жүгі ауыр ғой. Соңғы түйенім. Қоя бастаймыз. Теміртау қаласы қандай ауылдың орнына салынған? А. Самарқан. Ә. Шешен қора. Б. Бозкөл. Сіздердің жауаптарыңыз? Бозкөл. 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 Кешіресіздер. Дұрыс емес е. Сіздер өкінішке орай бәрі дұрыс келе жатыр. Бәрі дұрыс келе жатыр. Сіздерге мен барынша көмектестім. Рахмет. Мен қарап тұрсам, сіздер 50% жеңілдікті алдыңыздар. Сіздер 50% жеңілдікті алдыңыздар, ал 100%-ға жете алмай қалдыңыздар. Бірақ сіздер өкінбеңіздер. Сіздерді мен қуантқалы тұрмын қазір. Сіздер осы ойынмен 6 сұраққа жауап беріп, 50% жеңілдікке ие болдыңыздар. Ой, рахмет. Негізі дұрыс жауап Самарқан еді. Дайбетпейсіздер, сіздер жеңімпаз атандыңыздар. Сіздер өкінбеңіздер, келесі бағдарламамызға міндетті түрде сіздерді шақыратын боламыз. Ал бізден сіздерге 50% жеңілдік. Рахмет. Рахмет. Ал мен сіздерді құттықтаймын. Сіздерде өте сәтті сауда өтті деген ойдамын. Мінекей, сіздер үшін 50% жеңілдік. Ой, рахмет. Мынау бізден сіздерге сыйлық. Алла қаласа. 50% жеңілдік. Керемет ойнадыңыздар. Ал сіздерге келесі бағдарламада кездескенше сау болыңыздар. Көп көп рахмет. Сау болыңыздар. Келіп тұрыңыздар. Өкінішке орай артқы үш сұрақ өте қиын болды мен үшін әрине. Дегенмен де маған өте қатты ұнады. Егер осындай бағдарлама болса келіп тұруға мен дайынмын. Әрине 100% өткім келгенім, бірақ 50% жаман емес. Бұрыштың 100 грамында 26 калория бар. С және А дәрумендерінің, сондай ақ бета-каротиннің бай көзі. Жасыл бұрыштың құрамында С дәрумені көп, ал сары мен жасылында бета-каротин көбірек кездеседі екен.
бүгінге сәтті сауда бағдарламасы сіздермен қоштасады. Келесі эфирде жүздескенше.